Саламатсыңдар ма, балалар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ондық бөлшек. Ондық бөлшек дегенді оқу және жазу. Алдыңғы сабақта жаңа тақырып ретінде қарастырған болатынбыз. Бүгінгі сабағымызда осы тақырыпқа байланысты төмендегі есептерді қарастыратын боламыз. Ең біріншісі 724-ші есеп. Ондық бөлшек түрінде жазыңдар дейді. Так, бұларды қалай жазамыз? Бірінші есепті қарастыратын болсақ, 724-тің біріншісінде бізге былай дейді. 100-ден 6 деген жай бөлшек берілген екен. Бұны біз ондық бөлшек түрінде жазу үшін бірінші бүтін бөлігіне қараймыз. Бүтін бөлігі бізде жоқ. Сондықтан ол жерге 0 дейміз де өтір қоямыз. Ол дегеніміз 0 бүтін деген сөз. Және өтірден кейін қанша сан жазылу керектігін біз мына бөлшектің бөліміндегі 100-ге қараймыз. 100-де неше 0 бар? 2 0 бар. Значит, 2 сан жазылу керек. Ал ол санды біз алымынан аламыз. Алымында бізде бір ақ сан жазылып тұр. Оны екі санға толықтыру үшін оның алдына ойша бір нөл жалғаймыз. Сонда 0,6. Міне сонда 0/100-ден 6 деген ондық бөлшек түрінде жазылды. Және тағы да бір екіншісін қарастырып өтейін осы жерден. 1000-ден 17 дейді. Оны біз қалай жазамыз? 1000-ден 17. Бұны біз ондық бөлшек түрінде жазу үшін бүтін бөлігіне қараймыз. Біріншіден бұл дұрыс бөлшек. Сондықтан бірден ондық бөлшек түрінде жазуға болады. Бүтін бөлігі жоқ. Сондықтан 0 бүтін дейміз. Өтірден кейін бізде 1, 2, 3 сан тұру керек. Бізде алымында 2 ақ сан. Сондықтан 1 алдына 0 қою арқылы 3 санға толықтырамын. Міне 0/1000-ден 17 болып жазылады екен. Келесі екіншісін қарастырамыз. Екіншісіндегі біріншісі болса, ол 10-ден 404 екен. Бұл көріп тұрғанымыздай бұрыс бөлшек. Бұны біз ондық бөлшек түрінде жазу үшін алдымен оны аралас санға келтіріп алуымыз керек. Мына 404-ті 10-ға бөлетін болсақ, 404-тің ішінде 10 неше рет бар? Әрине, мына жердегі ондығына қарайтын болсақ, 40 рет көрініп тұр, 40 рет бар. Одан кейін бөлімінде 10 қала береді. 404-ті 10-ға бөлгенде 4 қалдық қалады. Ал бұл аралас санды біз ондық бөлшек түрінде жазу үшін бірінші бүтін бөлігін жазып аламыз. Ол жерде бүтін бөлігі бізде нақты беріліп тұр 40-қа тең деп. Одан кейін өтір қоямыз. Өтірден кейін неше сан жазылу керектігін біз бөліміне қараймыз. Бөлімінде 10. Онда 1 0 болғандықтан бір сан жазылу керек. Ал бізде алымында бір ғана сан 4 тұр. Міне бізде 40/10-ден 4 деген ондық бөлшекке тең екен. Мына бір бұрыс бөлшегіміз. Келесісі тура осының екіншісі бізде 100-ден 505 дейді. Бұл да бізде бұрыс бөлшек. 100-ден 505 дегеніміз бұл бізде бұрыс бөлшек. Біз оны аралас санға келтіріп алуымыз керек. Ол үшін біз 505-ті 100-ге бөлуіміз керек. Сонда нешеден тиеді? Әрине 5-тен тиеді. Ар жағында бізде бөлімінде 100 қала береді. Қанша қалдық қалады? 100-ді 5-ке көтең 500, сонда ар жағында 5 қалып тұр. Бұны біз ондық бөлшек түрінде жаза аламыз. Бүтін бөлігі бар. Әрине 5-ке тең. Өтірден кейін бізде қанша сан жазылу керек? 100-де 2 0 бар, 2 сан жазылу керек. Бізде алымында 1 ақ сан. Сондықтан оның алдына ойша 0 қоямын. Сонда 0,5 деп жазылу керек 2 сан. Келесі үшіншісін қарастырамыз. Үшіншісінде бізде 3/100-ден 7 деп нақты көрсетіліп тұр. Бұл жерде біз бүтін бөлігін жазып аламыз 3 бүтін деп. Өтірден кейін бізде 2 сан жазылу керек. Өйткені 100 тұр бөлімінде. А бізде алымында 1 ғана сан. Тағы да ойша 1 0 тіркеп, содан кейін 7-ні жазамыз. 3/100-ден 7 деп оқылады. Келесі екіншісін жазатын болсам, 9/100-ден 1 деген аралас санды ондық бөлшек түрінде жазатын болсам, 9/100-ден 1. Онда 100-ден дегендіктен уже өтірден кейін 2 сан жазылу керек. Ол 100-ден 1 болып былай жазылады екен. Келесі 725-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде көріп тұрғанымыздай 0/ дейді. Ол дегеніміз бүтін бөлігі жоқ деген сөз, иә? Жарайды. Келесі онда ештеңе жазбаймыз. Келесі 4/10 үлес дейді. Ол дегеніміз 10-ден 4 дейді. 10 үлестен 4-еу бар деген сөз ғой. Келесі 5/100 үлес дейді. Плюс деп жазамыз, қосу арқылы жаза береміз. 100 үлестен 5-еу бар дейді. Келесі 6/1000 үлес дейді. Плюс 1000 үлестен 6 бар дейді. Ол 1000-ден 6 деген сөз.
жүздік үлестен бесеу, бесеу деген сөз, жүзден бес деген сөз, ондық үлестен төртеу деген сөз, оннан төрт деген сөз. Енді бұларды қосатын болсақ, қанша болады, е? Барлығына ортақ бөлім мың болады. Мынаған толықтауыш көбейткіш 100 болады, мынаған толықтауыш көбейткіш 10 болады, мынаған толықтауыш көбейткіш 1 болады. 100-ді 4-ке көбейтеміз 400. Қосу 5-ті 10-ға көбейтеміз 50. Қосу 6. Сонда қараймыз. Бұл жерде бізде 1000-нан қанша болады екен? 1000-нан 456 шығады екен. Ал бұл бізде дұрыс бөлшекті аралас, ондық бөлшек түрінде жазу үшін бүтін бөлігі жоқ. Өйткені мына жердің өзінде бізде бүтін бөлігі 0 бүтін деп тұр. Сондықтан 0 үтір үтірден кейін бізде 1, 2, 3 сан жазылу керек. Өйткені 1000-да 3 0 бар. Бізде алымында сәйкесінше 3 сан тұр. Сондықтан соны көшіріп жазсақ 456 деп. Қалғанын өздерің шығарасыңдар. Енді келесі 726-шы есепті қарастырамыз. 726-шы есептің біріншісін қарастырып көрейік. Біріншісінде бізде 10-нан 3 дейді. 10-нан 3-ке қосамыз 100-ден 1-ді. Және оған қосамыз 1000-нан 4-ті. Тура жаңағы алдыңғы есепке ұқсас екен. Бәріне ортақ бөлімімізде 1000 болады. Әрқайсына толықтыру үшін көбейтеміз. 1000-ға толықтыру үшін 10-ды 100-ге көбейтеміз. 100-ді 1000-ға толықтыру үшін 10-ға көбейтеміз. 1000-ді 1000-ға толықтыру үшін 1-ге көбейтеміз. Сонда 100-ді 3-ке көбейтсек 300, қосу 10-ды 1-ге көбейтсек 10, 4-ті 1-ге көбейтсек 4. Бұл дегеніміз 314-ке тең болады, е? Бөлімінде 1000. Бұл бізде 0 бүтін үтірден кейін 3 сан жазылу керек, 314 деп жазамыз. Келесі тура осыған ұқсас емес, 4-сін қарастырып көрейін. 4-сінде бізде қараймыз 20, қосылған 8, қосылған 100-ден 5, қосылған 1000-нан 6 дейді. Бұл жерде бүтін бөліктері бізде тұр мына 20 деген бүтін бөлік тұр, 8 деген бүтін бөлік тұр. Сондықтан оларды қоса саламыз, ол 28 бүтін болады. Және ұзын бөлшек сызығын сызамыз, мына 3-екеуіне толықтауыш көбейткіш табамыз. 100 бен 1000-ға ең кіші ортақ бөлім ол 1000 болады. Мынаған толықтауыш көбейткіш 10-нан, мынаған толықтауыш көбейткіш 1-ден. Сонда 10-ды 5-ке көбейтеміз. 50 и 1-ді 6-ға көбейтеміз 6. 50-ге 6-ны қоссақ 56. Ал бұны біз ондық бөлшек түрінде жазу үшін бүтін бөлігін жазып аламыз, үтір қоямыз. Және 1000-нан 56 дейді, үтірден кейін 3 сан тұру керек. Сондықтан біз 0,56 деп жазамыз. Ал қалғандарын өздерің қарастырасыңдар. Келесі соңғы есебіміз 727-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде шамалардың мәндерін ондық бөлшек түрінде жазыңдар дейді. Біріншісі бізге немен дейді? Мына жерде метрмен жаз дейді. Бізге былай берілген екен, қараймыз. 3 метр 15 сантиметр. Бұлардың барлығын бірінші сантиметрге айналдырып алсақ, қараңдар. 1 метрде 100 сантиметр бар, е? 3-ті 100-ге көбейтеміз, сонда 300 сантиметр және 15 сантиметр. Бұл екеуінің өлшем бірліктері бірдей болса, ол 315 сантиметр деген сөз. Ал енді осы 315 сантиметрді метрге айналдыру үшін не істейміз? Әрине 315-ті 100-ге бөлеміз, е? 315 сантиметрді 100-ге бөлеміз. Өйткені 1 метрде 100 сантиметр бар. Оны метрге айналдыру үшін 100-ге бөлеміз. Ал біз мынандай бөліндіні бөлшек түрінде жазуды білеміз. Ол бізде алымында 315 бөліміне 100 деп жазамыз. Бұл бізде метрмен берілді уже. Енді біз бұны не істейміз? Бұрыс бөлшек болғандықтан оны аралас санға айналдырамыз. Сонда 3 бүтін 100-ден 15 болады. Бұны біз неге айналдырамыз енді? Ондық бөлшекке айналдырамыз. Бүтін бөлігі 3. 3 бүтін. Үтірден кейін 2 сан жазылу керек. Ол бізде 15. Жанына метр деп жазып қойсақ болады. Сонда қараймыз. 315 сантиметрді метрге айналдыру үшін 100-ге бөлеміз. Сонда ол жай бөлшек түрінде жазып аламыз. Жай бөлшекті аралас сан түрінде. Аралас санды ондық бөлшек түрінде жазуымызға болады екен. Мына жерде де дәл солай істейміз. Мысал ретінде 2 метр 7 сантиметр дегенбіз. 2-ні 100-ге көбейтеміз сантиметр ретінде айналдыру үшін. Немесе былай жасай салуға болады. Бірден, е, қараймыз. Осының екіншісі 2 метр 7 сантиметр. Екінші жолы деп қарастырайық. Біріншісі 2 метр. Оны метрге айналдырудың қажеті жоқ. Тұра береді.
Ал 7 сантиметрді метрге айналдыру үшін оны 100-ге бөлеміз. Сонда қараймыз. 2 метр и 7 сантиметр 100-ге бөлсек, 100-ден 7 метр болады. 7-ні 100-ге бөлу деген мына бөлшек түрінде жазылады ғой. Енді бұл дегеніміз 2 бүтін 100-ден 7-ге тең. Ал метрмен жазып аламыз бұны. Сонда бізде 2 бүтін 100-ден 7 метрге тең болады екен. Ондық бөлшек түрінде осылай жазылады. Ал енді мына килограммен жазу үшін біз не істейміз? Мына грамм бөлігін мыңға бөлеміз. Сонда қараймыз. Екіншісінде 6 килограмм 350 грамм. Бұл дегеніміз 6 бүтін килограмм болғандықтан бұған тиіспейміз. Бүтін бөлік 6 бүтін килограмм бар. Ар жағында 350 килограмм. 350 грамм. Оны килограммға айналдыру үшін 350 граммды мыңға бөлеміз. Және бұл бөлшек бөлігі қысқаратын болғандықтан 6 бүтін екеуін де 10-ға қысқартамыз. Бөлімінде 100 қалатындай қылып, немесе қысқартпай бірден жазатын болсақ қалай болады, иә? Бүтін ондық бөлшек түрінде жазамыз. 6 бүтін үтірден кейін бізде мыңда неше ноль бар? 3 ноль бар. Үтірден кейін 3 сан тұру керек. Ол бізде 350 болады. Және бізде қараймыз, үтірден кейінгі санның соңғы цифры ол 0 болатын болса, оны жазбай қоюға болады. 6 бүтін 100-ден 35 килограмм деп қоя салсақ болады екен.